Белоснежка киносын қатты жақсы көреді. Түрімізден көрініп тұрған шығар. Мен тек қана мықты эмоциялар күтемін. Даже сенімдімін, кино мықты болатынына. Иә, мен де сенімдімін. Трейлерін көрген, маған қатты ұнады. Прям по диснеевски, прям реально один в один. Просто это уже фильм. А, маған қазақша дубляж қатты ұнады. Қазақша дубляж ол қазақ тілінде шыққан фильмдардың көбісінің ішінде ең күшті бағаға сай деп ойлаймын. Ощущения очень вот такие классные, особенно на казахском. Біз қазақша сынеміз, Қазақстан тұрамыз, и я считаю, что экспериментировать на казахском фильме, это очень круто. «Ақшақар» фильмі маған өте қатты ұнады. Ең бастысы, осы қазақша озвучка болғанына өте қуаныштымын. Жаңа фильм бізге өте ұнады. Дисней қазақ тілінде сөйлеп, осындай дәрежеге жеткеніне біз өте қуаныштымыз. Құдай қаласа, 20 наурыздан бастап «Ақшақар» фильмі бүкіл кинотеатрларда көрсетеді. Сіздердің баршаларыңызды қазақ тілінде көруге шақырамын. Мен өзіміздің тілмен мақтанамын.